Бұл Павлодарлық жол полиция қызметкерлерінің кезекті рейді барысында болған оқиға. Хонда көлігін тоқтатып, әдеттегі құжат тексеру жұмыстарын жүргізеді. Көліктің ішінен не акциздік маркасы, не этикеткасы жоқ, 5 литрлік бөтелкелерге құйылған түссіз сұйықтық табылады. Көліктің ішінен арақ иісі қатты шығып тұрады. Сондықтан полиция қызметкерлері көліктің ішіне енді қараса, көліктің ішінде үлкен 5 литрлік пластикалық бөтелкелер бар екен. Оның ішінде енді түсі жоқ зат, түсі жоқ сұйық зат бар екен. Сондықтан полиция қызметкерлері енді ол жүргізушіден сұрағанда, бұл не, қайдан әкеле жатсын, қайда бара жатсын дегенде, ол айтқан, осы Павлодар қаласында бір дүкеннен осы арақты алған, Железин ауданына апара жатырмын, өзім бір танысыма деп. Бұл сұйықтықтың заңсыз тасымалданған спирт болуы әбді мүмкін деп департамент қызметкерлері. Әзірше 600 литр шамасындағы бұл сұйықтық сараптамаға жіберілді. Қазіргі уақытта осы істің нақты шешімдері анықталуда. Жанасыл Серікбол, Нияз Смағұл, Ертіс Информ.